Қазақстан президенттігіне кімдер үміткер бола алады? Қазақстанда соңғы 15 жыл бойы тұратын, 40 жасқа толған, тумысынан Қазақстан азаматы президенттікке кандидат бола алады. Мемлекеттік қызметте кем дегенде 5 жыл істеген тәжірибесі болуы шарт. Үміткерді кім ұсынатыны басты талаптардың бірі. 2017 жылдан бастап президенттікке кандидатты тек республикалық қоғамдық бірлестік, яғни саяси партия не үкіметтік емес ұйым ғана ұсынады. Үміткер өзін-өзі ұсына алмайды. Орталық сайлау комиссиясы тіркегенге дейін үміткер өзін кандидаттыққа ұсынған қоғамдық бірлестік жиынының хаттамасын ұсынуы, медициналық тексеруден өтуі, 50 ең төменгі еңбекақы мөлшерінде міндетті сайлау жарнасын енгізуі, жұбайы екеуінің дүние мүлкі туралы салық декларациясын тапсыруы шарт. Кандидат өзін қолдайтын сайлаушылардан кемінде 91010 қол жинап өткізіп, мемлекеттік тілді білетінін дәлелдеу үшін емтихан тапсырады. Егер билікте отырған президент келесі мерзімге сайлауға түссе, оған бұл талап қойылмайды. Ал егер азамат аталған талаптарға сай болмаса, құжаттарды мерзімінде тапсырмаса немесе заңды бұзса, орталық сайлау комиссиясы оны тіркеуден бас тартуға немесе тіркеуін жоюға құқылы. Сайлауалды үгіт жұмыстарын, кандидаттарды тіркеу аяқталғанын күтпей бастап кету, дауыс беруге бір күн қалғанда және дауыс беретін күні жүргізу заң бұзу болып саналады. Жалған мәліметтер беру, өзге кандидаттың ар-намысын қорлайтын ақпарат тарату, немесе сайлаушыларды сатып алуды тіркеуден бас тартуға, я тіркеуді жоюға негіз бола алады. Президент сайлауында дауыс беруге қатысқан сайлаушылардың жартысынан астамы қолдау білдірген кандидат жеңіске жетеді. Егер кандидаттардың ешбірі жеңіске қажетті дауыс жинай алмаса, алғашқы турда өзгелерден артық дауыс алған екі кандидат қайтадан сайлауға түседі. Ең көп дауыс алған кандидат жеңімпаз деп саналады.